Сіздермен Геймер Айбек. Бүгін сіздерге қызықты атакаларын көрсетейін. Қызық емес шығар, бірақ сіздерге маған қызықтау енді. Қазір ой, и сіздерге бір жаңалығым бар. Мен дауысын шығарып қойшы, сіздерге естілсін дауысым. Жаңадан клан аштым. Бұны ашқаныма қазір 42 бір ай болыпты ашқаныма. Міне көріп отырғаныңыздай біз жақсы КВД атака жасадық. 4 рет қойдым, жеңілдік КВД. Қалған барлығында жеңіп келе жатырмыз. Қазір қанша рет? 17 рет жеңіппіз. Бізге Раджа 6-дан бастап кіре аласыздар. Кірулеріңізге болады. Мен неге новичокты тұрмын деп ойлап тұрған шығарсыздар. Мен өйткені жай кланнан шығып басқа кланға досымызға барып келгенбіз. Дуэл бір-бірімізбен соғысайық деп. Оларда Раджа 8 жоқ екен бірақ. Сосын қайтып келдім. Сосын біздің кланға кірер кезде мынандай қазір КВ-мызды көрсетейік. Міне көріп отырсыздар. Міне біздің команда осы. Дастан деген бала. Раджа 7 алған, макс. Стенасы қалған. Білмеймін, әйтеуір көтере сапты Раджа 8-ге. Өзі біледі бірақ. Жақсы болады. Жақсы КВД атака жасайды. Мен сіздерге қазір атакаларын көрсетейін. Мынау қазір көресіздер. Тезірек қояйын, тез-тез көрсетейін. Мен черный үшін ғана жасадым бұған. Мынаны қайтадан маған берсе, мен драконмен мынаны барлығын алып кетемін. Қайтадан бермейді ғой. Қылыстан әскер шығып кетті. Сөйтіп, мына черныйын аламын. Болды. Сосын міне мен сіздерге жақсы тактика көрсетейін. Кімнің Раджасы 8, сол неме істесін. 16 қабан, 60 лошница, 60 варвар шығарсын. Мен 48 варвар асығып жаулай салдым. Сосын 3 жан толтыратын шығарасыздар. Сосын король варвар өздеріңіз білесіздер ғой. Сосын атака жасайсыздар. Бірінші кланын тексеріп аламыз. Ол қабандарға өте жаман әсер етеді. Қабанды бір жерден жібереміз тез. Мен мына жерде қате жіберіп қойдым. Өйткені мен қабандар үстіге қарай кетіп қалады екен деп қалдым да, үстіге тағы рейдж жібергем. Рейдж, иә, сол ана жаққа байқаусызда жібергем. Сосын абазан онша көп алған жоқпын. Қазір тез көрсетейін. Қазір жақсы атаканы көрсетейін. Адам бірақ мен қанша мың алдым өзі? 200 мыңдай алдым. Нормально. Міне көріп тұрғандарыңыздай осылай алып кеттім. Болды. Қазір мына атака болмай қалды. Міне мына атакам өзіме ұнады. Қазір көрсетейін сіздерге. Міне. Жақындатып көрсетейін. Міне қазір мынаның барлығы эликсирін алып алып. Мен сіздерге қазір топ микспен жасағандарым бар. Міне көріп отырғандарыңыздай, міне нормальный фарм, 2000 черный алдым, 2100. Міне мынау Раджа 9-ға жасаған мынаны. Көрсетейін базасын. Міне осыған мына бір жерден кірдім, осы жерден. Одан кірдім де черный, мынаның бәрі Раджа, арбалет барлығын өлтіріп бытшын шығардым. Қазір жоқ шығар. Жоқ, жоқ. Мынау қай видеом, қазір көрейік. И міне. Көрдіңіздер, 4 жел сілкіндіретінмен стенаның көбісін жоқ қылдырып жібересіздер. Сосын өздеріңіз білесіздер, рейдж шығарасыздар ма, әлде жан толтырады. Өздеріңіз білесіздер. Көріп отырғандарыңыздай, бұл жақсы атака болды, негізі өзіме ұнаған атака. Қараңыздар, бір қызық корольдің жанын қараңыздар. Болды, осымен атака бітеді. Сіздермен болған Айбек. Және келесі кездескенше сау болыңыздар. Достар, мен сіздерге бір нәрсені айтуды ұмытып кеттім. Сіздер менің каналыма тіркеліңіздер. Мен ВК-дан группа ашқан өзімнің каналыма байланысты. Соған тіркеліңіздер, каналыма лайк басыңыздар, тіркеліңіздер. Достарыңды шақырыңдар. Енді қызықты видеолар көп болады. Клаштан басқа барлық ойындар, FIFA ойнаймын, Warface ойнаймын, сосын тағы ойындар ойнаймын әйтеуір. Келесі кездескенше сау болыңдар, достар.